Биыл жазушы қоғам қайраткері Сәкен Сейфуллиннің 130 жылдық мерейтойы. Осыған орай Жаңарқа ауданында ақынның ескерткішіне арнап гүл шоқтары қойылды. Ел тарихындағы тұлғалардың есімін ұлықтап, қасиет тұту бүгінгі ұрпақтың парызы. Шараға жиналған жұрт ақын жайлы жылы естеліктерді еске алды. Сондай-ақ қазақ еліне қосқан зор үлесін атап өтті. Сәкен ағамыздың осы туған күніне орай міне гүл шоқтарын қойып жатыр осы аудан әкімшілігі. Сондықтан ол кісілерге көптен-көп рахмет айтқым келеді. Осындай іс-шараны ұйымдастырып жатқан. Шараға танымал ақын жазушылар, қоғам қайраткерлері және аудан тұрғындары қатысты. Олар ақынның ескерткішіне гүл шоғын қойып, рухына тағзым етті. Қатысушылар ұлт зиялыларының өмір жолы мен шығармашылығын жастарға кеңінен насихаттау керек екенін айтады. Бүгінгі егемен ел болуымыз батыр бабаларымыздың, алаш қайраткерлерінің тәуелсіздік үшін күресіп, сол жолда қиған жандарының жемісі. Еске алып түрлі іс-шаралар өткізіп, ерліктерін насихаттап, жас ұрпақтың бойына сіңіруіміз қажет деп жиналғандар. Сәкенді біз ұлттың ұлы тұлғасы дейміз ғой, қоғам қайраткері, мемлекет қайраткері, сондай-ақ Сәкеннің сыршыл ақын екенін білеміз. Талай артында сазды әуендер 15-тей әуені бар. Бүгін әндері бар бүгінгі күнге шейін. Енді оның басқа да қырлары жетеді, 8 қырлы, 1 сырлы деген. Кәдімгідей Сәкеннің тура өзіне айтылған ғой. Сол Сәкеннің бүгін сыр сандығы ашылған күн. Соған біз бек қуаныштымыз. Соның ортасында Сәкен ағамызды ұлықтауға, соның рухына құрмет етуге мінекей келіп тұрмыз. Мерекеге арналған шара шығармашылық кешке ұласты. Мәдениет үйінде жастардың қатысуымен концерт өтті. Дариға Жаманова, Талғат Абдрахманов, бүлдірген асығат, Сарыарқа телеарнасы.